Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Мына TikTok-та кейбір адамдар домбыраны харам деп өздерінің пікірлерін білдіріп жүр ғой, дінде жүрген бауырларымыз. Соларға жауап ретінде осы видеоны түсіруді жөн көрдім. Сіздерге мына Дәркембай Шоқпарұлының «Қазақтың қолданбалы қолөнері» деген кітаптан бір деректер келтірейін. Баяғыда қашаған жырау Есқали деген сопының үйіне келсе, сопы оның домбырасын көріп, шайтанның қуағашы бұл үйге қалай келді деп жақтырмаған сыңай білдіреді. Сонда Күржіманұлы қашаған домбырасын аласап жырды төпей жөнеледі. Келес алып, сопеке, домбырамды боқтадың, домбырамды боқтасаң, өзімді басқа соққаның. Сопылығың қай жақта, шын тентекке ұсадың. Қолымдағы қуағаш, сайрап отыр бұлағаш, асылы мен қарағай, шыққан жері суағаш, жаның сая табатын, орман болған бұлағаш, қорыққанда жалғызға, қорған болған бұлағаш, бұтақтары бүгіліп, көктен төмен үңіліп, қарның ашып келгенде, жүрегіңді жалғауға нәсіп болған бұлағаш, пайғамбарлар туғанда бесік болған бұлағаш, мұнаралы әр жерде мешіт болған бұлағаш, шеберлердің қолында кәсіп болған бұлағаш, өзіңді халық сопы дейді, боқтағаның қаяғаш. Бұрынғы өткен заманда болған екен көп ұрыс, көп ұрыстың кезінде Жәбірейіл жәннеттен алып келген төрт қылыш, төрт қылыштың атын айтатын. Біреуінің аты Хамхам, біреуінің аты Сәмсәм, біреуінің аты Зұлқаржа, біреуінің аты Зұлпықар. Қынабына солардың қапта болған бұлағаш, аруақты ерлерге жақта болған бұлағаш, найзасына батырдың сапта болған бұлағаш, дариядан өткенде пырақ болған бұлағаш, қараңғыда жарығы шырақ болған бұлағаш, қарып пенен қасірге қуат болған бұлағаш, жетім менен жесірге суат болған бұлағаш, өзіңді халық сопы дейді, боқтағаның қаяғаш, өздеріңдей сопыға аса болған бұлағаш, аңдып жүрген шайтанға таса болған бұлағаш, жаңа дәрет алғанда, сәждеге басың салғанда, аузыңа салған мәсуек, ағаш емей арқан ба, ағашты сондай боқтайсың, сопекеу қалай айтасың, ағызу мен әлхамды, домбыраны күнә десеңіз, жиын менен тойдыкі, шегін күнә десеңіз, жұмақтан келген қойдыкі, пернесін күнә десеңіз, есебі ол пәннің 12, хазіреті Біләлдің құлағы екен деседі, тиегін күнә десеңіз, шиеленген сырды шешеді, атамыз адам пайғамбар, жеті сазбен жерге кеп, күй шертіпті деген бар, ол күндегі ода саз, бұл күндегі бұда саз, сазды күнә деп жүрген, молдеке сенің ақылың аз, домбыраның бізге күнәсі аз, үстіңе тіккен үйіңіз, шақырса бұған келмей ме, хазіреті